Елімізде әкелердің құқығын қорғайтын орталық ашылуы мүмкін. Онда әйелмен ажырасқаннан кейін балаларын бір көруге зар болып жүрген әкелердің жайы қаралмақ. Бастамашылардың айтуынша, мұндай жағдайға душар болғандардың дені соттың шешіміне наразы. Өйткені судьялар бір жақты шешім шығарады деушілер көп. Ребенок привязан ко мне психологически. Она без меня ни спать не могла, ничто. У нас права отцов и детей нарушаются с ярым цинизмом. Евгенийдің бірінші некеден екі баласы бар. Зайыбы қайтыс болғаннан кейін балапандарын қанаттыға қақтырмай өз өсірді. Уақыт өткесін екінші рет отбасын құрып қызды болды. Бірақ бұл жолда басынан бақыттайды. Шаңырағы шайқалып, әйелі жетай бойы хабар ошарсыз кетеді. Іс сотқа жеткенде судья әйелінің сөзін сөйлеп, Евгенийге қызын бір аптада екі сағатқа ғана көруге рұқсат берген. Я хочу обратить именно внимание. Мұндай жағдайда не әйелдің, не еркектің жағына шығу міндетті емес. Бастысы баланың құқы қорғалуы керек. Мәселен, егер ол әкесінің қасында жақсы өмір сүретін болса, неге әкесімен қалмасқа? Қазір қызым екеуміз бір-бірімізді көрмейміз десем де болады. Мен анасының қызымен араласқанына қарсы емеспін. Жарайды, ата-анасының дәм-тұзы жараспаған шығар. Бұдан бала жапа шекпеуі керек қой. Михаилдың да басынан осындай жағдай өткен. Бірақ қарап отырып қалмай, әкелердің құқын қорғайтын орталық ашу жөнінде бастама көтеріп отыр. Өйткені бауыр еті баласын шектеулі уақытпен ғана көреді. Ал күні бойы қасында болайын десе, тыйым салынған. Осының кесірінен бұрынғы әйел екеуі үнемі жанжалдасып қала береді. У нас как бы роль отца, она уже отведена. Қоғамда ажырасқан әкелер жайында дұрыс түсінік қалыптаспаған. Көпшілік әке алимент төлеуші адам деп ойлайды. Ал баланың тәрбиесі жайында бас қатырып жатқан ешкім жоқ. Мәселен, 10 жасқа толған бала әкесімен қалуды қаласа да, оның пікіріне ешкім құлақ аспайды. Судья бәрібір анасымен қалады деп шешім шығарады. Осы орайда әділет министрлігінде айтары бар. Мамандар заңда екі жақтың құқығы бірдей екендігі тайға таңба басқандай разылған деп отыр. В соответствии с нормативным постановлением Верховного суда. Ажырасу процесінде сот баланың жағдайын ескереді. Яғни оны кім бағалады, кімге жақын өскен, ата-анасы қалай өмір сүреді, бауырларымен қарым-қатынасы қандай, осының бәрі қаралады. Содан кейін барып оның кіммен қалатынын шешеді. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі келтірген мәліметке сүйенсек, елімізде 500 мыңнан астам отбасының шаңырақ ортасына түскен. Мұндай жағдайдың 87%-ында балалар анасымен қалса, қалғаны әкелердің қамқорлығында. Әсел Тумашқызы, Асхат Қарақойшиев, Хабар 24, Астана.